Период с 21 по 23 октября текущего года. 21-23 қазан аралығында Орал қаласы аумағында автобус жедел алдын алу шарасы өткізілді. Мақсаты қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан болатын жол ережесін өрескел түрде бұзу, көлікті жабдықтаудағы ақаулар мен техникалық жағдайы, жол көлік оқиғасына әкеліп соғатын әрекеттер, адамды шамадан тыс көп тию сынды әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтау. Сонымен қатар 19-23 қазан аралығында қару деп аталатын жедел алдын алу шарасы өтіп отыр. Рейд суық және отты қарумен болатын қылмыстардың алдын алуға бағытталған. Қала тұрғындарын осы шараларға атсалысуға шақырамыз. Ол үшін 102 телефон нөміріне қоңырау шалуларыңызға болады.